Ассаламу алейкум. Тікелей эфирде ақпарат, студияда Қайрат Айдас және сурда аудармашы Самал Нұрым. Қызылорда қаласының іргесіндегі Наурыз саяжайында тұрғын үй өртеніп, үш бала қайтыс болды. Дәрігерлердің айтуынша балалардың жасы 8-де, 7-де және 5-те. Барлығына қатты естеген. Екеуі сол жерде, біреуі ауруханаға бара жатқан жолда көз жұмған. Одан бөлек екі адам ауруханаға жеткізілді. Оның біреуінің жағдайы орташа. Қазір тиісті ем алып жатыр. Ал екіншісі алғашқы медициналық көмектен соң үйіне қайтарылды. Мамандар қазір өрттің шығу себебін анықтауда. Сараптама қорытындысы 10 күннен кейін дайын болады. Оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалды. Сотқа дейінгі тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Хабарлама 19:29 минутта түсті. Біздің өрт сөндіру бөлімінің 8-ші өрт сөндіру қызметкерлері 19:45 минутта жетті. 19:55 минутта өрт толығымен жойылды. Көршілері екі Қазақстан азаматы көргесін, естігесін солар көмекке келіп, терезені сындырып, үш баланы терезе арқылы алып шыққан. Балдар үйінде өздері болған. Ақтөбеде 7 бала қызылша жұқтырған. Барлығы инфекциялық ауруханада ем алды. Қазір екеуі үйлеріне жіберілді. Бесеуі бір жасқа толмаған. Сондықтан оларға ауруға қарсы вакцина егілмейді. Басқа екеуінің ата-анасы балаларының денсаулық жағдайларын алға тартып, екпе алудан бас тартқан. Дәрігерлердің айтуынша, балалардың бірі қызылшаны Ақмола облысынан жұқтырып келген. Ақтөбеге келгесін басқаларына жұққан. Облыста қызылшаға қарсы штаб та құрылды. Ал былтыр өңірде бұл ауру мүлдем тіркелмеген. Пятеро находятся на стационарном лечении в данное время, двое уже выписаны. Бесеуі стационарлы ем алып жүр, екеуі үйлеріне жіберілді. Жағдайлары тұрақты. Бірінші ауырған бала Ақмола облысынан келген соң басқаларына жұқтырғаны белгілі болды. Ата-аналарға айтарымыз, екпені уақытында алдырған дұрыс. Специфическая профилактика – это вакцинация. Ақтөбе әуежайына 1 миллион 600 мың теңге айыппұл салынды. Бұған қоса мекеменің 15 миллион теңгеден астам қаржысы монополиялық кіріс ретінде тәркіленеді. Ақтау қалалық соты осындай шешім шығарды. Тексеру жүргізуге әуежай ішіндегі қоғамдық тамақтану орнындағы бағаның қымбаттығы себеп болды. 500 теңге тұратын самсаның құнына наразы жолаушылар құзырлы органдарға арыз түсірген. Көп кешікпей тексеру жүргізіліп, заңға қайшы әрекеттер анықталған. Қоғамдық тамақтан орындарды бағаның жоғары болуы, бұл жалға берушінің бағаның қымбатқа беру, жалға беретін орындардың қымбат болуына байланысты. Бұған сәйкес Ақтау халықаралық әуежайы жолаушылар терминалын пайдаланатын АТМ Груп жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне қатысты тергеп тексерулер жүргізілді. Тергеп тексерулер нәтижесінде жалға берілетін орындар қымбат болуы және бұл ретте үстем немесе монополиялық жағдайды теріс пайдалану фактілері анықталды. Павлодар облысындағы медициналық мекемелердің бас дәрігерлері өздерін тікелей жауапкершілікке міндеттейтін құжатқа қол қойды. Яғни қарамағындағы қызметкер тарапынан тәртіпсіздік немесе басқа да заң бұзушылық анықталса, бірінші басшы қоса жауап береді. Бұл бастамаға мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті тарапынан құрылған Ертіс адалдық алаңы жобалық кеңсесі ұйытқы болды. Мұндай келісім өңірдегі басқа мемлекеттік мекемелермен де жасалады. Бұл әсіресе жемқорлықты азайтады, дейді бастама көтергендер. Денсаулық сақтау саласында мониторинг жүргіземіз. Бұл жай ғана мониторинг емес, бұл жемқорлық тәуекелдерін талқылап, оны тауып, бұның шешетін жолдарымызды тауып. Ел көлемінде коммуналдық төлемдер арзандап жатқан тұста семейліктер керісінше жылу ақысын бірнеше есе қымбат төлеуге мәжбүр. Наразы жұрт арыз шағымын айтып талай табалдырықты тоздырған, алайда шара қолданылар емес. Амалы таусылған тұрғындар араша сұрап ұлттық арна тілшілеріне жүгінді. Семейлік тұрғын Батырана Күлзада Дүйсенбайқызының айтуынша, онсыз да жамап жасқайтын жер көп бұл үйде биыл жағдай тіпті ушығып тұр. Өйткені екі ай қатарынан жылу ақысын еселеп қымбат төлеуіне тура келген. Октябрь айында мен төледім 15 күнге. А енді келеді ноябрьге мен опять 15 мың бірдеңе теңге төледім. Енді міне жаңа жылға кешегі күнгігі тағы да қағаз беріп жіберді. Оны қызым төлеуге кетті 12 мың бір теңге. 120 пәтерлі үй тұрғындарының бәрінің базынасы бұл. Жылумен қамтитын мекемеге де хабарласқан, әкімшілікке де сан рет арызданған. Это же несправедливо. Бұл деген әділетсіз ғой. Президент айтты ғой, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына құзырлы органдарға төлем азайсын деп. Ал бізде керісінше. А у нас наоборот.
Көпшілікті мазылаған мәселе бойынша белгілі болғаны, үйдің жылу есептегіш құралы былтыр істен шыққан. Алайда оны ауыстыру үшін жаз бойы үйге қарайтын жауапты серіктестік халықтан ақша жинаған. Тұрғындардың айтуынша 400 мың теңгеден астам қаражатты қолдарына ұстатқан. Серіктестік өкілі болса, бұған қатысты мардымды жауап бере алмады. Мен қазір мен білмеймін, оны санаған да жоқпын негізінен. Сондықтан қазір нақты қанша сома жиналып отырғанын білмеймін, бірақ кешкі жақын жинап сұрап нетіп алайық, қанша сома керек екен. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы мамандары да жылу үшін қымбат төлеп қалтасы қағылған жұрттың шағымын енді естідік деп отыр. Міне бүгінгі әне айтып отыр, осындай болды деп. Енді бұл басшылыққа жеткізілді, қазір осы бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Нәтижесі бойынша ол кісілерге тағы да хабар беріледі. Тағы 4 ай жылу ақысын қымбат төлеуге қарсы жұрт қол қусырып отыра бермеуге бекінген. Есептегіш құралға ақша жинап оны уақытылы ауыстырмаған серіктестікті сотқа бермек. Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Семей. Астаналық тұрғындардың назарына, егер сіз қандай да бір қиын жағдайға тап болсаңыз, жаныңыз күйзеліп жүрсе, қаладағы мешіттерге барып ақыл кеңес алуыңызға болады. Бүгін Назарет Сұлтан мешітінде діни ақпарат беру бөлмесі мен кол орталығы ашылды. Ол жерде имамдар келушілерді жеке қабылдап, рухани тынышталдырады. Яғни басына түскен ауыртпалықты көтере алмай күйзеліске түскен жандарға бағыт-бағдар беріп, оларды сабырға келтіреді. Сондай отбасында болған кекілжіңдер кезінде дұрыс шешім қабылдауға көмектесетін болады. Ал кол орталыққа 33-30-30 нөміріне қоңырау шалуыңызға болады. Ол жерде 60 діни қызметкер 24 сағат бойы үзіліссіз жұмыс істейді. Олар хабарласқандардың сұрағына жауап беріп, ақыл кеңестерін береді. Тағы бір жаңалық. Елорданың 10 мешітінде садақа терминалдары орнатылды. Осы имамдардың қатарында кезінде осы қалада үлкен биік кранға шығып алып, өзінің жанына қастандық жасайтын кезде де имамдар шығып, аман-есен алып түскен факторлар осы қалада болғанын өздеріңіз білесіздер. Арнайы орталықты ашудағы мақсатымыз енді бұл орталықтар тек қана сол бағытта жұмыс жасайтын болады. Имамдар арнайы сол жерде кезекшілікте отырады. Қауіпті аймақтан отандастарымыздың аман-есен елге оралуын Бұқара сүйіншілеп, әлеуметтік желілерде де қуанышты жаңалықпен бөлісіп жатыр. Сарапшылар мен саясаткерлер бұл операцияны орындау оңай шаруа емес екенін атап өтті. Сондай-ақ елбасының соғыс ошағында қалған өзге де қазақстандықтарға қол ұшын созуға уәде еткеніне ризашылығын білдіруде. Жетім мен жесірге қол ұшын беру, сыртта қалдырмау ежелден келе жатқан дәстүріміз, үлкен сауапты шаруа болыпты. Залымның сөзіне сеніп, дамашық жеріне барған, содан содырлардың тұтқынында отырған азаматтарды елбасы бүгін күнәсіздер деп айтты. Құтқару операциясының аты да қандай әдемеді, Жусан. Мұндай ауқымды жұмыс екенін елестетіп көріңіз. Бірнеше аймақтан ұшып, бағытты басқа елдермен келісіп, соғысып болып жатқан елден әйелдер мен балаларды елге әкелу. Мұның бәрі біздің дипломаттар, әскерилер мен арнайы қызметтердің еңбегі. АҚШ президенті Дональд Трамп демократиялық партия мүшелерімен өткен келіссөздерді үзіп отырыстан кетіп қалды. Өйткені тараптар Мексикамен арадағы шекараға қабырға тұрғызуға келісе алмаған. Сонымен қатар екі жақ федералдық үкіметтің жұмысын қайта жандандыруға да уағдаласа алмады. Трамп қабырға құрылысына 5,7 миллиард доллар сұрап отыр. Алайда демократтар бұл бастамаға қарсы. Соның кесірінен бюджет бекітілмей, Құрама Штаттар үкіметі 1990-ның 22-сінен бері жартылай жабық тұр. Трамп болса шекараны мықтауға қаражат бөлінбесе, бюджетке қол қоймайтынын ескертіп отыр. Германияда 640-тан астам авиациялық рейс доғарылды. Өйткені Дюссельдорф, Кёльн, Штутгарт әуежайларында қауіпсіздік қызметкерлері ереуілдетіп жатыр. Олардың басшылыққа қояр негізгі талабы салыққа дейінгі сағаттық жалақына 20 еуроға дейін көтеру. Кәсіподақтар бұл акцияны осы салада жұмыс істейтін 23 мың жұмыскердің атынан ұйымдастырғанын мәлімдеді. Ал неміс әуежайларының дерегінше ереуіл салдарынан 115 мыңдай жолаушы діттеген жеріне дер кезінде жете алмауы мүмкін. Соңғы мәліметке қарағанда кәсіподақтар мен әуе порттарының басшылары айлық туралы келіссөздерді қаңтардың 23-інде жалғастырады. Қырғызстан астанасы Бішкекте ерекше сән байқауы өтті. Мәдени шараға кезінде ұрланып, еркінен тыс тұрмысқа шыққан қыз келіншектер мен отбасында зорлық-зомбылық көрген әйелдер қатысты. Олар сахнаға ұлттық киіммен шығып, қыз ұрлаудың қырғыз дәстүріне жат екенін көрерменге жеткізгісі келген. Алайда жергілікті тұрғындардың кейбірінің ойынша бұндай салт кеңес одағына дейін де болған.
Біркен ұлттар ұйымының дерегінше, Қырғызстанда 24 жасқа дейінгі әйелдердің 14% өзін алып қашып кеткен жігітпен тұрмыс құруға мәжбүр болып отыр. Жапонияда жылдың ең сәтті адамы титулы үшін жүгіруден жарыс өтті. Оған шамамен 5000-дай адам қатысты. Жылдағы дәстүр бойынша жапондықтар храмның негізгі залына дейін 230 метр жүгіруі тиіс. Соңғы мәліметке қарағанда хиросималық 22 жастағы балықшы ол жерге бірінші болып жеткен. Бұл дәстүрдің тарихы тереңде жатыр. Сонау 14-ші ғасырда жергілікті тұрғындар жыл бойы жолым болады деген ырыммен ғибадатханаға елден бұрын барып дұға қылуға тырысқан. Ел жаңалықтарын ойсақ. Кейінгі кездері көршілес Ресейде қазақтың қос ішекті домбырасына қызығушылық танытатындар көбейген. Ал Астрахань облысындағы өнер және мәдениет колледжінде төл аспабымызға арналған сынып та ашылған. Бүгінге дейін бұл орталықтың жүздеген күйші қанат қағып, бабаларымыздан қалған мұраны насихаттап жүр. Шандос Темірғалиев айтады. 5 жасынан домбыраны сергеткен Алиханға атасының күйшілік өнері оның төл аспапқа деген махаббатын оятқан. Бүгінде ол 15-тен астам туындыны жетік меңгерген орындаушы. Негізгі мақсаты дәулескер күйші атану. Музыкалық школға мені жетектеп әжем әкелген. Атам домбыра тартты. Солай домбыра тартқым келіп музыкалық школға бардым. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Осы домбыраны әлімге танытам. Астрахань өнер және мәдениет колледжіндегі домбыра тобында 30 студент білім алуда. Қазақтың қара домбырасына қызығушылық танытқан жастардың қарасы жыл санап артып келеді. Аспапты үйренем деушілер көп болғасын, арнайы үйірме де ашылыпты. Оған 6 жастан асқан балалар қабылданады. Жыл сайын осы біздің қазақ домбырасына қызығушылық көбейіп келеді. Сыныпта қалмақтың балалары да оқиды, ноғайлар да, ұйғырлар, орыстар да бар ішінде. Вообще очень нравится, когда люди помнят свою историю. Біз үшін Астрахында тұрып жатқан әр ұлттың мәдениеті мен тарихы маңызды. Соның ішінде домбыра мұндағы қазақтардың ажырамас бөлшегіне айналған. Сол себепті домбыраға баса назар аударып отырмыз. Алдағы уақытта осы таңғы жай баспапты кеңінен насихаттамақпыз. Ол үшін өнер сапарларына шығамыз. Колледжде домбырашы студенттерден құралған шалқыма оркестр бар. Ұжым алдағы уақытта ұлттық аспаппен әлем классиктерінің шығармаларын орындамақ. Мұнымен олар қос ішекті қара домбыраның ғажайып мүмкіндіктерін паш еткісі келеді. Оркестр талай байқауларда жеңімпаз атанып, талғампаз көрерменнің көзайымы болып жүр. Жүзден астам ұлт пен ұлыстың басын қосқан өнер және мәдениет колледжінде домбыраның алар орны ерекше. Енді білім ошағының басшылығы қазақтың төл аспабын кеңінен насихаттауды қолға алмақ. Ол үшін арнайы жоспарда дайындалған. Осылайша 150 мыңнан астам қандасымызға рух берген домбыра өзге елдің де төрінен ойып тұрып орын алмақ. Жандос Темірғали, Өнербек Жаңабай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ресей, Астрахань. Тараздың бұрынғы тұрғыны өз ауласынан 9-шы, 10-шы ғасырға тиесілі қыш құмыра тауып алды. Андрей Мостовщиков оны облыс орталығындағы музейге қайтару үшін Омс қаласынан арнайы келіпті. 54 жастағы Мостовщиков тарих үшін таптырмас дүние саналатын жәдігерді қаладағы жер телімін сатпақ болған кезде тауып алады. Былтыр күзде әкесінен мұра боп қалған үйдің бақшасын қазып жатқанда көне зат көзге оттай басылады. Музей мамандары бұл құмыраны соғдылар пайдаланған деп отыр. Тараз қаласының қазіргі Төле би көшесінің бойында табылған екен. Оны ғалымдар 9-10 ғасырға жатқызылып отыр, яғни соғды дәуіріне жатқызылып отыр, яғни соғдылардың жаңағы құмырасы. Яғни ол сол кездегі жаңағы жүзім шырының не болмаса жаңағы сүт тағамдарын құюға арналған құмыра деп ғалымдар есептеп отыр. Ол құмыраның ұзындығы 30 сантиметр, ені 15-17 сантиметрді құрайды және бұл қыш құмыраға жатқызылады. Жүзден жүйріктер жүлдегер атанды. Бүгін Нуринтех республикалық жастар инновациялық байқауының жеңімпаздары марапатталды. Үздік жас ғалым, әлеуметтік маңызды инновациялар және жастардың инновациялық жобасы номинациялар бойынша 3 жоба үздік деп танылып, тұғырдан көрінгендер 1 миллион теңге сыйақыны қанжығалады. Сондай ақ тағы бір новатор халықаралық ақпараттық технологиялар университетіне грант ұтып алды. Айта кетейік, байқау басталғалы ел аумағынан 1000-нан астам өтініш келіп түссе тек үздік 30 жоба іріктеуден өткен. Осымен 3-ші жыл ұйымдастырылған шараға қатысқан жұмыстар жасыл энергетика, нано және биотехнология, өнеркәсіп, агроинновация, IT, медицина, робототехника салаларын қамтиды. Нуринтек жобамыз
байқауымыз елбасының тікелей тапсырмасымен ұйымдастырылып отыр. Осы байқаудың негізгі мақсаты талантты, болашақ үлкен ғылымның айналасында, инновацияларының айналасында үлкен жұмыстарды жасап жүрген біздің жастарымызды қолдауға, олардың болашағын ашып беруге, өзіміздің көмегімізді беруге арналған біздің байқауымыз. Әзірге айтар ақпар легі осындай. Аман сау болыңыздар.